Барлығыңызға сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай, не істеп жатырсыздар? Вот, достар, бұл бізде осы ауыл мен қала өмірінің екінші сериясы. Қасымда тағы да менің достарым бар. Бүгін біз күшті түсіретін боламыз, сондықтан давайте тезірек лайктарыңызды басып кетіңіздер. Қазір сіздерге қызық болады деген сенімдеміз. Вот, ендеше кеттік, біз жалғастырамыз. Фух, үй жанып кетті ғой. Осылай терезені ашып қоймасам, ауа кіріп тұрсын. Тұрды ма екен? Қалғандары не істеп жатыр өзі? Ой, мам, тұрдыңыздар ма? Иә, тұрдық. Шайын дайын ба? Аха, қазір дайындап жатырмын. Назым, сен де бүгін ерте тұрыпсың ғой. Иә, немене, тал түске жата береді деп ойлайсың ба? Жоқ, жай сұрағаным ғой. Сосын не, ана үстіндегі стиль вообще дымға да үйлеспейді ғой. Розовый ма, ақ киіп алғансың ба еще орамалмен? Ой, иә, күлкімді келтіресің сен де. Жоқ, жай үйде киесің. Жақсы, тез шайын дайындашы, аузымыз құрғап кетті ғой. Жақсы, қазір. Ал, ас болсын. Мам, келсеңізші, шайға келіңіз, сосын жалғастырасыз ғой телевизорыңызды. Иә, ой, мына бір телевизорға кіріп кетсе, шықпайды екенсің әйтеуір. Иә, ас болсын. Бүгінге не жоспарларыңыз бар? Бүгін енді демалыс дегендей. Мам, бүгін давайте шопинг жасайық бірге, саяхаттап, аралап дегендей ғой. Мам, пожалуйста, жасайықшы. Иә, мен де барайын, маған да шықпағалы көп болды, үйде де тірлік босамайды ғой. Иә, шамасы, саған да бару керек сияқты ғой. Үстінде кейбір лас киімдерді ауыстыру керек, киімің тозып кетіпті ғой. Иә, солай сияқты. Иә, қазір ақылдасамыз, асықпай шайларыңды ішіп алыңдар. Мама, құрсын, Назым, машина айдайтын болғансың ба? Конечно, машина деген менен қалған ғой. Қандай әдемі көлігің, ұп ұзын, күшті екен, конечно. Ой, күштісің ай. Бұндай көлік алу үшін мың жыл жұмыс істеу керек шығар. Не дейсің? А, жай, ештеңе, өзімше ғой, қиялданып. А, міне, Хевен Плазаның ішіне кірейік. Мә, бұл жақты енді айта алмаймын ғой, керемет. Сен бұл жақты қайдан білесің? Біледі де, осы қалашыққа келгенде құрбыммен кіріп шыққам. Ұнады киімдері. Ауыл болса да, осындай жер бар екен, білмеппін. Иә, біздің ауылымыз керемет қой. Ах, бауырсақ, құрт. Не деп кеттің? А, ой, күтіңдер мені. Қайда? Ей, бері кел. А, мындасыңдар ма? Тез тез келсеңші. Саламатсыздар ма? Біздің дүкенге қош келдіңіздер. Не аласыздар? Не қажет? Мәссаған, мына жақта уже елка құрып, күшті болып жатыр ғой. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Жания. Не керек, барлығын қараңыздар, асықпай таңдасаңыздар болады. Біздерде де как раз жаңа жылдық мерекеге қарсы скидка жүріп жатыр, 50% скидка сіздерге. Не аласыздар? Мә, мына жақ күшті ғой киімдері. Мәссаған, керемет. Ойбай, қызым ау, не аларымды білмеймін, аналар өздері шешер. Қанша дегенмен қаланың келіні ғой, барлығын біледі өзі. И, жаным, маған өзі киім алып бергісі келіп жүрген ғой. А, апа, осындай келіндеріңіз бар, қандай бақыттысыз. Иә, рахмет. Иә, не қарадыңыз? Бұл жақта киімдердің барлығы сапалы, арнайы Турциядан алдыртқанбыз. Керемет, енді айта алмаймын. Қалаған түрлерінен бар. Не әкеліп берейін? А, маған таңдауға көмектесесіз бе? Иә, әрине, мына киімдерді қарасаңыздар болады. Өте керемет, әртүрлі размерлерінен, түстерінен бар. Иә, әдемісің ай, керемет екен шынымен. Дүкендеріңіз қандай керемет. Рахмет. Әй, маған киім алдыңдар ма өздерің? Иә, мам, міне, қолымдағы киімдерім, сіздің киімдеріңіз ғой. Дұрыс, ұстап жүр. Иә. Айтпақшы, бізде керемет бір сайыс жүріп жатырған. Енесі бар адамға көйлек тегін. Сондықтан міне, бұл сізге көйлек. Ой, рахмет, қандай керемет. Иә, маған жоқ па екен? Кешіріңіз, сізге жетпей қалды. Жақсы. Керемет, Назым, құтты болсын көйлегің. Рахмет. Мә, қандай керемет! Мынандай сайыстарыңызды жүргізе берсеңіздерші. Иә, әрине. Ей, тез шығайық, болды, қарнымыз ашып кетті ғой. Мам, үйден жаңа тамақ ішіп алып едіңіз ғой. Қойшы, сен де бір. Жақсы. Так, сіздерде 10 000 теңге болады. Мен кішкене былай тұра қояйын, мені білесің ғой енді, ақша жоқ екен. Назым, ой, уайымдамашы, қаша бермеші, өзім төлеймін ғой. Ей, қазір мына сеть ұстамай жатыр, мен өзім төлеймін. Жоқ, мам, уайымдамаңыз, мен өзім төлеймін, сізге арнайылап сізге тіктіргенім ғой. Уайымдамаңыз, өзім төлеймін. Ой, жаным, осы менің келінім болмаса. Рахмет, жаным, рахмет. Аха, рахмет, келіп тұрыңыздар. Сізге де рахмет, саудаңыз жүре берсін. Жақсы. Ой, шықтық па әйтеуір. Мә, бір кірсең шыға алмай қалады екенсің ғой. Мамамның киімдері қандай әдемі. Не жейміз? Сорпа ішеміз бе? Ой, Әйгерім, қай заманда қалып кеткенсің? Қайдағы сорпа енді? Не, бұл жақта керемет дәмі бар фастфудтар сатылады ғой. Не, жеп көрмегенсің бе? А, фастфуд дейсің бе? Донер жеп көргем, бірақ жемегеніме көп болған шығар. Донер не, бұл жақта фри, донер, чизбургер, суши, наггетсы, крылышки, тағы да басқа көптеген түрлері бар. В общем, қазір қараймыз. Жақсы. Официант бола ма? Иә, сәлеметсіздер ме? Менің есімім Амина. Қандай тағам жейсіздер? Так, бізге бургер, кола, тағы да басқа, білесіз ғой енді, мен күнделікті келіп жүрген не алатынын, соның барлығын беріңізші. 10 минутта дайын болады. Жақсы, рахмет. Некелеріңіз, заказдарыңыз қабыл бол некелеріңіз, заказдарыңыз дайын болды. Мә, қандай тез! Иә, әрине, біз тез әрі ыстық қылып дайындап береміз. Ас болсын. Рахмет сіздерге. Мә, күшті екен, иә. Ішінде нешеуі бар? Үш слойдан ғой. Так, бургер, фри и коласымен бірге. Мам, алып отырыңыз, мен барлығын сіз үшін алдырттым ғой. Ой, жаным менің, Назым, рахмет саған. Ой, үйде сол кілең жейтініміз рачки, картошка, басқа не болсын? Ой, мам, ондай тамақ көп жібермесеңізші, осындай да кейде тамақтарды жеп қойыңыз. Иә, рахмет, жаным, рахмет. Жақсы, тойып алыңыздар, ас болсын. Рахмет сізге. Жақсы, керек болсам, шақырарсыздар. Мә, қандай күшті! Бургерлері қандай дәмді, керемет екен, прям сырлары созылып тұр ғой. Кеттік үйге. Мә, қарнымыз тойды ғой. Мына жерде жинап кетейін бе? Жоқ, тиіспеңіз. А, ой, кешіріңіз, үйде жүрген сезім кетіппін ғой. Жақсы, келіп тұрыңыздар, сау болыңыз. Рахмет сізге, сау болыңдар. Ойбек, ей, күтіңдер. Ой, аты отырып кетіпті ғой. Мә, рахат екен, иә, бір жағынан машинаң болған, осылай ішіп жеп кете бересің сразу. Конечно, сол үшін айттым ғой мен саған баяғыда машина алып ал деп. Ой, мен бәрібір де жүргізе алмаймын ғой. Қатырасың сен де, Назым. Үйреніп ал, оп оңай ғой. Ой, тез болыңдаршы, жандарым ау, шаршап кеттім, белім де ауырып. Үйге барып киімдерімізді киіп, сөйтіп қарармыз. Иә, мам, міне, 3 секундта келіп қалдық. Ой, жаным, бүгін мен Назымым сол. О, шаршап кеттік қой, әрең дегенде беліміз диванға жетті ау. Сен неғып жатсың шіреніп? Бар, төсек сал. Мам, қазір саламын ғой, құтты демалып алайық та. Бар деймін, тез. Ой, не, мен демалмаймын әйтеуір. Төсек сал, тамақ пісір, анау мынау барлығы маған қарап қалады екен. Дұрыс киім де алмадым ғой өзіме. Не алғанмын? Қап қара жемпір бір бөлек алып тастағанмын. Өздеріне керім киім дайындап қойыпты ғой. Мам, міне, салып қойдым, жата беріңіз. Иә, болды, баршы, свет сөндірші. Қазір. Бұш, бұш, тез баршы, көп сөйлейсіңдер. Жақсы, мам, қайырлы түн. Назым, Назым. Ой, ол да бір королева болып жатып алған шығар уже. Мә, Назым, кішкентай бөпе ұқсап не қылып киіп алғансың? Қайда бөпе? Если че, бұл пижама. Жоқ, ана мысығы бар не зат мынау? Білмейсің бе? Hello Kitty ғой. Ой, ана Hello Kitty, анау мынау Куруми деген кішкентай қыздардың киімі емес пе? Қойшы, маған осылай киінген ұнайды. Күшті, өзінің пижамы бар, қандай керемет. Сенде жоқ па, не? Ой, біз бір киіммен ұйықтаймыз, жүреміз, сол киіммен тамақ ішеміз, жүре береміз ғой. Қызық екен. Жақсы болды, свет сөндіріп кетші. Жақсы. Сосын не ғой, болды, баршы. Жарайды, қайырлы түн. Қайырлы түн. Ой, мам, не болды, жатып алған? Ой, суымды ішуді ұмытып кетіппін. А, адам сәресін алып. Бүгінгі күніміз не болып кетті өзі? Қыдырумен өтіп кетті ме? Вообще қыдырған да жоқпыз ғой, өздері қыдырып алып. Жақсы, қойшы. Так, о, мына жерде мына жерге кім мына жерде печенье тастап кеткен? Барлығы маған керек секілді. Заттардың барлығы маған ұстатып қойып, өздері жатып отыр. Жақсы, қояйыншы. Мына жерде тез тез жинап жатайын. Әйтпесе менің де ұйқым келіп кетті.